Қайырлы күн! Қалдарыңыз қалай? Мендегі жақсы жаңалықпен бөлісудің алдында сіздерге кішкене бір пайдалы болайын. Қазір мен 10-20 секунд арасында үй тапсырмасын дайындап, балаларға беріп жүрмін. Оны мен жасанды интеллекттің көмегімен, соны қазір көрсететін боламын. Кез келген браузерға «Чат GPT» деп кіресіздер. Сделай 10 заданий как y қосу. Маған теңдеу қажет деп ойлайық. Басамын. Шығару жолымен маған көрсетіп отыр, көрдіңіздер ма? Мынаны қараңыздар: мынау теңдеулер мен көрсеткендей, мынау оның шығару жолдары және оның жауаптары. Супер ма? Мына нөлмен аяқталатын сандармен ғана шығарып бергендіктен, мен былай істедім. Дәл осындай сұрақ қойдым: «Не выбирай цифры, которые заканчиваются на ноль», — дедім. Давайте көрейік. Так, enter. Вау, міне, супер кетті. Аха, решим уравнение, яғни мына теңдеулердің барлығын шешеді. Сізге тексеруге де оңай болады, яғни дайын жауаптарды аласыз, параққа қоясыз, әр қатардан бір бір оқушыдан шығарасыз, олар ары қарай тексеріп шығатын болады. Қалай, ұнады ма?